Біз өткізіп жатқан тендер курсы неге офлайн форматта, неге онлайн емес? Онлайн курста сапа жоқ, сапа жоқ жерде, әрине, нәтиже жоқ. Онлайн курстарда сіздерге тек қана видео сабақтар ғана беріледі және де тендердің қыр сыры толық айтылмайды, минустар, рисктар туралы ақпарат мүлдем айтылмайды және де кураторлармен кері байланыс жасау мүлдем қиын, себебі олар басқа қалада немесе олардың уақыты болмай, сұрақтарыңызға жауап ала алмай жатасыздар. Көп адамдардың қателіктері: арзан болғаннан кейін онлайн форматтағы курс сатып алып, нәтиже көрсете алмай жатады. Кейіннен бізге келіп, қайтадан офлайн форматтағы курстарды алып оқып жатыр. Ондай адамдар менің шәкірттерімнің арасында бар, жеткілікті. Біздің қоғам әлі онлайнға дайын емес. Оған бірден бір дәлел – карантин. Карантин кезінде білімнің деңгейі күрт төмендеген болатын. Ата аналардың өздері өз балаларын оқытудан шаршаған болатын, ол барлықтарыңызға мәлім.